Сәлем, досым. Бұл видео денсаулығын қалыпқа келтіруге шешім қабылдаған, әсіресе белгілі себеппен төсек тартып қалған жандар үшін арналады. Олай болса, өзіңізге ыңғайлы отырыңыз, не жатыңыз. Менен кейін іштей қайталаңыз. Менің денсаулығым мықты. Менің 12 мүшем аман. Мен оңай жеңіл жазылдым. Менің барлық мүшем керемет жұмыс жасауда. Қолданған әр тағам мен үшін шипа. Мен жазылдым, денім сау және аманмын. Мен жеңіл еркін қимылдаймын. Мен әрбір ағзамды жақсы көремін. Олар мен үшін қызмет етуде. Менің әр ағзам өз қызметін керемет өтеуде. Мен қуаныштымын. Мен жазылдым. Менің денім сау және аманмын. Менің денем менің досым. Мен оны жақсы көремін. Менің ағзам өзін өзі емдейді. Менің әр клеткам таза. Мен мықты денсаулыққа лайықпын. Мен жазылдым. Менің денім сау және аманмын. Менің жаным тыныш. Мен жиі тынығамын. Құрметті менің ағзам, саған күтім көрсетпегенім үшін кешірім сұраймын. Кешір мені. Осы жасыма дейін сен менімен біргесің. Сол үшін саған ризамын. Мен жазылдым. Менің денім сау және аманмын. Менің жазылғанымды көргенде жақындарым қуанады. Мен оңай жеңіл аяққа тұрдым, жүрдім. Денсаулығым керемет қызмет атқаруда. Мен қуаныштымын. Мен жазылдым. Менің денім сау және мен аманмын. Өмір сүру керемет. Маған өмір сүрген ұнайды. Мен керемет өмірге лайықпын. Мен әр күнім үшін алғыс айтамын. Әр күнім үшін Аллаға ризамын. Мен жазылдым. Бұл сынақтан да оңай жеңіл өтетініме сенімдімін. Мен бұл сынаққа бекер келмегеніме түсіндім. Ендігі жерде мен денсаулығыма аманат деп қараймын. Мен жазылдым, денім сау, мен аманмын. Мен өзіммен қуанамын. Өзімді жақсы көремін. Мен Алланың керемет жаратылысымын. Мен Алланың махаббатын қабылдаймын. Мен мейірім махаббатқа ашықпын. Мен тек жақсы ой ойлаймын. Мен әлемге махаббатпен қараймын. Соның құрметіне мен жазылдым, денім сау, мен аманмын. Досым, бұл видеоны кемінде 3 ай не 6 ай бос уақытыңызда тыңдауға кеңес беремін. Атақты Джо Диспенза төсек тартып қалғанда 9 ай миына жаңа бағдарлама жазу арқылы дәрігерлерді таңқалдырған. Олай болса, өзіңізді жазу, емдеу сіздің де қолыңыздан келеді. Деніңіз сау болсын.